Қайырлы таң! Жаңа күнге хош келдіңіздер. Күнімізді терең дем алып, терең дем шығарудан бастап көрейік. Ал 1, 2, 3. Вдох. Выдох. Тағы да вдох. Выдох. Жатқан орныңыздан тұрмай, керіліп созылып алыңыз. Басыңызды оңға, солға қимылдатып көріңіз. Барлық денеңізді босатыңыз. Қайтадан терең дем алайық. Вдох. 1, 2, 3. Выдох. Сіз әлі тұрған жоқсыз, бірақ уже бақыттысыз. Себебі бұрын соңды болмаған жаңа, жап-жаңа күн басталды. Вау! Біз тіріміз. Неткен керемет. Осыны санамен ұғынып көріңіз. Дәл қазір күлімдеңіз. Себебі біз күлімдегенде миымызда бақыт гормоны бөлінеді екен. Бұл дәлелденген. Ал енді қайтадан ішіңізге ауа жинаңыз. 1, 2, 3. Выдох. Енді бүгінгі күніңізді елестетіп көріңіз. Сіз бүгін қандай боласыз? Мысалы, сіз бүгін шабытқа, энергияға толы, сымбатты, әдемі, көңіл күйіңіз керемет, денсаулығыңыз жақсы және өзіңізді жеңіл сезінесіз. Бақытты болу ол күнделікті біздің жасайтын таңдауымыз. Иә, тек біздің ғана және басқа ешкім оған жауапты емес. Тек өзіміз ғана өз өмірімізде бақытты болуға жауаптымыз. Махаббатпен бұл жауапкершілікті өзімізге алайық. Бүгінгі жаңа басталған күн сіздің қалауыңыз бойынша керемет өтетінін елестетіңіз, сезініңіз. Және бүгінгі күн сізді армандарыңыз бен мақсаттарыңызға тағы да бір қадам жақындатады. Бүгін мақсатыңызға жетелейтін әрекеттерді таңдаңыз. Себебі әрбір күніміз бұл біздің өміріміздің бөлшегі және біздің болашағымыз, біздің болашақтағы өміріміз осы бөлшектерден тұрады. Әрбір жаңа күн мүмкіншіліктерге толы. Осыны ұмытпайық. Және әр күнімізді рухымыздың тазалығынан бастап көрейік. Жарайды ма? Ал ендеше кеттік. Я Аллахым, жаңа күн сыйлағанына рахмет. Аллахым, менің кешірімді болуыма жәрдем бере көр. Барлығымыз бір-бірімізді кешірейік. Өтінемін Жаратушы Ием. Рахмет, рахмет. Аумин. Я Раббым, өзімізді кешіруге көмек бере көр. Бір-бірімізді кешіруге көмек бере көр. Барлық адамзат өзара бейбітшілікте болуын нәсіп ете көр. Өзімізді және бір-бірімізді жақсы көрейік. Дәл қазір және әрдайым махаббатқа толы болайық. Өтінемін Жаратушы Ием. Рахмет, рахмет. Аумин. Я Раббым, менің кешірімді болуыма жәрдем ете көр. Барлықтарың мені кешіріңдер. Бір-бірімізге кешірімді болуымызға көмек бере көр. Өтінемін, рахмет, рахмет. Я Аллах, маған, отбасыма, тегіме және барлық адамзатқа, барлық уақытта, өткен, қазір және болашақта бір-бірімізге кешірімді болуымызды нәсіп ете көр, көмек бере көр. Өзімізді кешірейік, бір-бірімізбен тату болайық, өзімізбен тату болайық. Бір-бірімізді және өзімізді жақсы көрейік. Қазір және әрдайым махаббатқа толы болайық. Барлық үшін рахмет саған, Құдайым. Біз сені жақсы көреміз. Бізді жақсы көргенің үшін рахмет. Біз сені жақсы көреміз. Бізді жақсы көргенің үшін рахмет. Біз сені жақсы көреміз, Аллахым. Бізді жақсы көргенің үшін рахмет. Я Раббым, маған, отбасыма, тегіме және барлық адамзатқа, барлық уақытта, өткен, қазір және болашақта бір-бірімізге кешірімді болуға көмек бере көр. Өзімізді кешірейік. Бір-бірімізбен тату болайық. Өзімізбен тату болайық. Бір-бірімізді және өзімізді жақсы көрейік. Қазір және әрдайым махаббатқа толы болайық. Барлығы үшін рахмет саған, Құдайым. Біз сені жақсы көреміз. Бізді жақсы көргенің үшін рахмет. Біз сені жақсы көреміз. Бізді жақсы көргенің үшін рахмет. Біз сені жақсы көреміз, Аллахым. Бізді жақсы көргенің үшін рахмет. Аллахым, жадымды, жүрегімді, толық болмысымды шексіз үлкен, кең махаббатыңмен толтыра көр. Бүгінгі әрбір ойым, әрбір сөзім, әрекетім махаббат пен жақсылыққа толы болсыншы. Бізге ризық, береке нәсіп ете көрші. Барлығы үшін рахмет, шүкір, шүкір. Я Раббым, бүгін жадымды, жүрегімді, толық болмысымды шексіз үлкен, кең махаббатыңмен толтыра көр. Әрбір ойым, сөзім, әрекетім махаббат пен жақсылыққа толы болсыншы. Бізге ризық, береке, жақсы амалдар нәсіп ете көрші. Барлығы үшін рахмет, барлығы үшін сансыз шүкір. Ал енді тағы да терең терең демалып, керіліп созылып алыңыз. Вдох, выдох. Я Раббым, жадымды, жүрегімді, толық болмысымды шексіз кең махаббатыңмен толтыра көр. Бүгінгі әрбір ойымды, сөзімді, әрекетімді махаббат пен жақсылыққа толтыра көр. Бізге ризық, береке, жақсы амалдар нәсіп ете көрші. Барлығы үшін сансыз шүкір. Көп-көп рахмет. Я Раббым, жадымды, жүрегімді, толық болмысымды шексіз кең махаббатыңмен толтыра көр. Бүгінгі әрбір ойым, әрбір сөзім, әрбір әрекетім Махаббат пен жақсылыққа толы болсыншы. Бізге ризық, береке нәсіп ете көрші. Барлығы үшін рахмет, барлығы үшін сансыз шүкір. Ал енді тағы да терең дем алыңыз. 1, 2, 3, вдох. Выдох. Тағы да керіліп созылып алыңыз. Әрбір мүшеңізді қимылдатып көріңіз. Және де тағы да күлімдеңіз. Осы жаңа күн керемет өтетініне сеніңіз. Армандарыңыз бен мақсаттарыңызға жетелейтін іс-әрекеттерді таңдаңыз. Ал, былай болса, сәттілік. Қайырлы таң, күніңіз керемет болсын.